Мәулет бір ай бойы еліміздің барлық өңірлерінде аталып өтіледі. Мәулет сөзі араб тілінде туылған деген мәңгейі. Яғни пайғамбарымыз ай күн тізбесі бойынша Рәббиул әуәл айының 12-сі дүйсенбі күні дүниеге келді. Мұсылман әлемі бұл айды кейде Рәббиул әуәл деп те атайтын көрінеді. Ақырғы пайғамбардың туылған мезеті таңғажайып сырларға толы болғандығы мәлім. Бұл түні бақсы балгерлердің тілі көрмеліп, таутас талбіткен сәжде жасап иілген. Қағба сәжде етіп қиямға тұрыпты. Онымен қоса отқа табынушылардың мың жылдан бері жанып тұрған шырақтар да сөніп қалған екен. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям дүниеге келместен алдын жер бетіндегі сол әсіресе араб түбегіндегі қауымдардың халықтың көпшілігі ақырғы пайғамбарды күтті. Оның қандай азамат болатындығын, оның бойында қандай ерекшелік болатындығын, ол дүниеге келгенде табиғатта қандай бір ерекшелік болатындығын олар өздерінің қасиетті кітаптарына қарай отырып, сүйене отырып алдын ала біліп отырды. Мәулет айы ең алғаш 909 жылы Мысырда тойланған. Бүгінде әлемнің 2 миллиардтан астам халқы маңызды мейрамды аста төк атап өтеді. Ал елімізде 2000 жылдан бері кең ауқымда тойлану қолға алынған. Құрметті саналатын айды қалай өткізу керектігін халықтың аздан көбі ұғына бермейді. Бұл айдың бірден бір ерекшелігі Алла елшісіне молынан салауат айту. Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай дейді: маған кімде-кім бір салауат айтатын болса, Алла Тағала ол адамға 10 салауат айтады, 10 сауап жазып, оның 10 күнәсін кешіреді дейді. Дәрежесін 10 мәрте көтереді дейді. Міне сол себепті де пайғамбарымызға салауат айту мұсылманның негізгі міндеті болып табылады. Сондай-ақ пайғамбарымыздың туылған айында мәулет оқудың маңызы бөлек. Ол мейрамның ажарын ашып, ауыр азапқа толы пайғамбардың өмірінен сыр шертеді. Мұндай тағылымды өсиеттер әрбір мұсылманның көкірек көзін ашары анық. Ал қаламызда мәулет 2 ақпан күні республика сарайында аталып өтпекші. Мәулетке қатысудың қаншалықты қайырлы іс екендігі Қасан әл-Басридің "менің Ухудтауындай алтыным болса, оны пайғамбарымыздың мәулетін оқуға жұмсар едім" деген сөзі айқын дәлел. Үмбетәлі Меймеш, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.